Елімізде қайырымды істер марафоны мәресіне жетті. Халықтық сипат алған игі бастаманы 3 миллион азамат қолданған. Бір жыл ішінде 15 мыңнан аса қайырымдылық шарасы ұйымдастырылып, 200 мыңнан астам азаматқа көмек көрсетілді. Ал қайырымдылық қасиетімен дараланған азаматтар жомарт жүрек сыйлығына ие болды. Сюжеттен көрейік. Әлемді пандемия жайлаған кезде еліміз ұлт болып ойыса білді. Бұған қайырымды істер марафоны шарасының нәтижелері дәлел. Мыңдаған емес, миллиондаған азамат жалпы ұлттық волонтерлік жобаға атсалысты. Сол жомарт жандардың қатарында павлодарлық шаруа қожалығының басшысы Петр Кузьменко бар. Бүгін ол жыл тұлғасы аталымына ие болды. Особенно в период пандемии. Пандемия кезінде біздің қожалық медицина ұйымдарына көмекке келді. Луганск ауылында 1400 адам тұрады. Ауру бізді айналып өтпеді. Сондықтан дәрігерлерге киім-кешекпен жасанды демалу аппараттарын сатып алдық. Сырқаттарды дәрі-дәрмекпен қамтыдық. Қайырымды істеріміз осымен шектелмейді. Ал жомарт жүрек сыйлығының иегерлерін тәуелсіз сарапшылар комиссиясы еліміздің бүкіл өңіріне түскен 100-ден астам өтініштің ішінен іріктеп алған. Онлайн дауыс беру және комиссия шешімінің қорытындысы негізінде 5 аталым бойынша 51 жеңімпаз анықталды. Жақсының жақсылығын айт, нұр тассын деген халқымыз. Ел президенті осы қайырымды істер марафон аясында мұқтаждарға көмек қолын созып, айналасын жақсылыққа бөлеген жомарт жандардың ерекше атап өтті. Ол да болса, халқымыздың ежелден қайырлы іс жасауға ізгіліктің белгісіне балап, ішкі береке бірлікті биік қойған даналығы. Марафонға еліміздің 1200-ден астам үкіметтік ұйымы мен 300-ден астам білім беру мекемесін қосты. Нәтижесінде қайырымдыққа 6,2 миллиард теңге бағытталды. Смысл был расширить сферу. Елімізде 25 мыңнан астам шарамен акция ұйымдастырылды. Еріктілерге білім беруде жіті назарымызда. Олардың тәжірибесін молайту үшін кешенді шаралар жүзеге асырылады. Елімізде волонтерлікті дамытудың 3 жылдық жол картасы қабылданды. Сонымен қатар волонтерлікті қолдаудың стандарты мен еріктілерді даярлау бағдарламасы әзірленіп жатыр. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Марат Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Павлодар.